Сәлем достар, біз бүгін Таиландтың астанасына келіп қонақтап отырмыз. Дәл осы жерде Бангкок қаласының тарихы басталған бұл Grand Palace бас сарай деп аталады. Елдің империялық әулетінің, яғни патшалық әулетінің тарихы бүкіл салтанатты шаралар осы жерде өтеді. Және осы бір тарихи нысаннан бастап Бангкоктың дәл қазіргі жағдайының қандай екенін таныстыра кетеміз. Бізбен бірге болыңыздар. 8 гектарға созылып жатқан шаһар жүрегі Wat Pho Бангкоктың ғана емес, Тай медицинасы мен массажының шыққан жері деп есептеледі. Үнді және Қытай стиліндегі ғимараттар мен буддизм нышандары түрлі аңыз әфсаналармен қатар тарихи маңызы бар іс-шараларға, патшаның таққа отыру сәттеріне куә болған. Өте үлкен сарай екен. Күн қатты ыстық болса да, сарайдың ұлылығына таң-тамаша болып, ауа райын ұмытып кеттік. Будда мүсіндерін аттым. Өлшемдері сонша үлкен болмаса да, стилі, көрінісі көзге жағымды. Шебердің мықтылығын дәлелдеп тұр. Сарай ішіндегі декорацияның әр бөлшегіне көз тастап, тағы ләззат ала аласыз. Және тағы бір қызық дерек, Бангкоктың есімі ресми атауы. Ең ұзақ қала атауы болып саналады. Ол 168 әріп. กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิโลกพบนครราชธานีบรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตยาวิษณุกำประสิทธิ์ Періштелер қаласы, ұлы қала, мәңгілік жауһар қала, Индра құдайдың алынбайтын қаласы, 9 асыл таспен әшекейленген әлемнің ұлы астанасы, реинкарнацияланған құдай патшалық ететін аспан мекеніне ұқсайтын орасан зор патша сарайы бар бақытты қала, Индра берген және Вишну карма салған қала дегенді білдіреді. Іші сыртын қосқанда 14-15 миллион адамға пана болған шаһарда шығармашылыққа көбірек көңіл бөлу байқалады. Көшедегі қолөнер шеберлерінен бастап, дизайн, сән өнері саласындағы студенттерге дейін сұлулыққа ұмтылатындай. Сондай мамандардың біліктілігін арттыратын орталыққа қонақ болып барғанда өзіміздің Қошқар мүйізге ұқсас өрнекті байқап қалдық. Өнер не сән саласында білім алғанда, зерттеу мақсатында ақпаратқа зәру боласыз. Сабақта болсын, сабақтан тыс кездерде де дерек жинап, сұраққа жауап табу жолында осы орталық көп көмектеседі. Сол ақпараттың барлығын осы сөрелерден қарап, материалдың реттік нөмірін базадан сұрату арқылы табуға болады. Кейін шикізатын өндіретін компаниямен арадағы делдалдың байланыс мәліметін алып, кезекті сән коллекциясына қажетті бұйымдарды шеберханаңызға дейін жеткізе аласыз. Ал белсенді қимыл әрекетті қажет етсеңіз, Бангкоктан 2 сағаттық жердегі Паттайя демалыс аймағына келіп, желкенді қайық спортымен айналыса аласыз. Мысалы, мына патшалық Варуна яхта клубына бірнеше ай бұрын жазылып қоятындар бар екен. Қазір келушілер арасындағы ең үлкені 84 жастағы қария. Бірақ өте тың, клубымызда белсенді. Келген бетте шеберлік дәрісін алып, жел мен желкеннің үйлесімі жайлы сабақ алуға болады. Тәжірибелі мамандармен бірге теңіз құшағына аттанып, толқындарда тербелесіз. Эмоция мен естелікке қанық боларыңыз анық. Сонымен достар, Оянның Таиландтағы сапар аяқталды. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Әрине, біздің бағдарлама сізді түрлі жерлерге апаратын осындай есік болса екен дейміз. Сондықтан бізбен бірге ояныңыздар. Оян да саяхатқа ұмтыл.